бүгін бүгі лекция тақырыбы мүшелері оң қатарлардың жинақталу белгілері. Мүшелері оң болатын төмендегі екі қатар берілсін. 4-16, 1-2, 3, 10 тағысындағы. Екінші қатар V1, V2, V3, V10 тағысындағы. 4-7 қатар. Осы қатарлар үшін келесі тұжырым орындалады. Бірінші салыстыру берілгісі. Егер де бірінші 4-16 қатарының мүшелері 4-17 қатарының сәйкес мүшелерінің артық болмаса, яғни ON кішіне тең VN-нің теңсіздігі орындалса, және 4-17 қатары жинақты болса, онда 4-16 қатары да жинақты болады. Сонымен бірінші екінші қатар берілсін. Егер де осы қатарлардың мүшелерінің арасында мынандай қатаң емес теңсіздік орындалса, егер де екінші қатар VN жалпы мүшесі болатын қатар жинақты болса, онда VN жалпы мүшесі болатын қатарда жинақты болады. Ал егер де VN жалпы мүшесі болатын қатар 4-16 қатар мүшелері қатарына сәйкес қатарының сәйкес мүшелерінен кем болмаса, онда 4-17 қатары жинақсыз болса, онда 4-16 қатары да жинақсыз болады. Яғни бұл салыстыру белгісі деп аталады. Салыстыру белгісі деп аталады. Мысалдар келтірейік. Мынадай қатар белгісінің жалпы мүшесі 1 бөлінген n-нің n дәрежесі. Осыны жинақты қатар екендігін көрсетейік. Мынандай қатарды қарастырайық. Екінші көмекші қатар оғы негізде екі болып тұрсын. Мынаның әрбір мүшесі үшінші мүшесінен бастап мынаның үш мүшесіне кіші болып отырады. Яғни бірдің 27-ден бір кіші болады, 8-ден бір деген. Сол сияқты әрбір бірінші қатардың әрбір мүшесі екіншісіне кіші болады. Мынау қатар жинақты қатар 8-дің екінші мүшесінен бастап бөлімі 2-ден бір болатын геометриялық прогрессия құрайды. Теңелі геометриялық прогрессия құрайды. Бұл қатардың қосындысы 2-ден 3-ке тең. Сондықтан алтыншы теоремаға негізінде берілген қатарда жинақты болады. Мына қатарда жинақты болады. Және де оның да қосындысы 2-ден 3-ке тең санынан артық болады. Келесі мысалды қарастырайық. Осы салыстыру белгісін пайдаланып. Мынандай қатарға сай 1 қосылған 1 бөлінген квадратында 2 қосылған 1 бөлінген квадратында 3 тағысындағы жалпы мүшесі 1 бөлінген квадратында 2. Бұл жинақсыз қатар болады. Себебі екінші мүшесінен бастап жинақсыз болатын гармоникалық қатардың сәйкес мүшелері үлкен болады. Мүшеден бастап мынау үлкен. 3-ден 1-ден 1-дегінің квадраты 3 үлкен. Ал мынау қатар жинақсыз. Олай болса мына қатарда жинақсыз. Екінші салыстыру белгісін қарастырайық. Егер де бірінші қатар 4-16 және екінші қатар 4-17 қатарлардың жалпы мүшелерінің қатынастарының ақылы және логарифмдік шегі бар болса, яғни ON-ның VN-ге қатынасының шегі N шексіздікпен болғандағы тең K теңдігі орындалса, онда бірінші және екінші қатарлардың жинақталу жинақсыз болуы бір мезгілде болады. Немесе екеуі бірдей жинақты болады, немесе екеуі бірдей жинақсыз болады. Келесі галон белгісі.
мына қатардың барлық мүшелері оң болсын, о бір, о екі барлығы да оң сандар болсын. N плюс бір мүшесінің N мүшесіне, N мүшесіне қатынасының N шексіздік ұмтылғандағы ақырлы емшегі бар болса, яғни N тенді орындалса, онда егер L бірге тен болғанда, қатар жинақты болады. L бірден үлкен болғанда, қатар жинақсыз болады. Ал L бірге тен болған жағдайда, қатар қосымса зерттеуге талап етеді. Мысал келтірейік. Мысалы қатарды жинақтылыққа зерттеңіз. Қатар берілсін, бір бөлінген бір бактериал, бір бөлінген екі бактериал, бір бөлінген үш бактериал, бір бөлінген екі бактериал. Мынау осы қатардың жалпы мүшесі бір бөлінген екі бактериал. Берілген қатардың n-ші жалпы мүшесі, n-ші мүшесі бір бөлінген екі бактериал. Ал n плюс бірінші мүшесі бір бөлінген n плюс бір бактериал. Онда Даламбер белгісі бойынша есептеп көрейік. Un плюстің орнына қоямыз. Ол n факториал бөлігін n плюстің болады. Ал n плюс бір факториал ол бірден n плюс бірге дейінгі натурал сандардың көбейтісі. Олай болса, бұны бірден n ге дейінгі натурал сандардың көбейтісі көбейту n плюс бірге алуымызға болады. Мына n факториалдар қысқарады да бір бөлінген n плюс бір болады. N шексіздік тең болғанда бір бөлінген шексіздік нөлге тең болады. Демек n саны нөлге тең, яғни ол бірден кіші. Даламбер белгісі бойынша бұл қатар жинақты болады. Келесі белгі Каши белгісі. Егер мүшелері оң болатын 4-16 қатары ол бір қосу, екі қосу, үш қосу, үн үшін n дәреже түбірасында n шамасының n шексіздікке ұмтылғанда кездегі ақырғы шегі бар болса, бар болса, тенді орын болса, онда қатар жинақты l кіші бірге болғанда, қатар жинақсыз l бірден үлкен болғанда, l тең бір болған жағдайда қатар қосымша зерттеуді талап етеді. Мысалы, мына берілген қатарды жинақтылыққа зерттелік. 3-тен 1 қосылған 5-тен 2-нің 2 дәрежесі, 7-тен 3-тің 3 дәрежесі, n бөлінген 2-тен плюс 1-дің n дәрежесі. Қатардың n үшіншісі, n үшіншісі, n бөлінген 2-тен плюс 1-дің n үшінші дәрежесі. Онда Каши белгісі бойынша n дәрежелі түбірасы n-лерін қалсақ, n дәрежелі түбірасы да n, мынадан шек, n бөлінген 2-тен плюс 1 шығады, n шексіздікпен тұрғанда n тәуелді десе, 2-тен 1 шығады екен. Демек, l тең болады 2-тен 1-ге, яғни берілген қатар жинақты болады. Бұл жинақтылықтың Каши белгісі бойынша анықталды. Енді интегралдық белгіні қарастырайық. Оныншы теорема берілген 4-16 қатарының мүшелері оң және өспейтін болсын. Өспейтін болсын. Яғни ол бір үлкен екіден, ол екі үлкен үштен тағысындағы шексіздік орындалсын. Сонымен бірге үзіліссіз өспейтін fx функциясын былай анықтайық. Бірге тең болғанда ол бірге тең, f екі тең болғанда ол екі тең, fn ONG тең болсын. Онда келесі тұжырым орындалады. Егер де бірден шексіздікке дейін fx dx меншіксіз интегралы жинақты болса, онда 4-16 қатары да жинақты болады. Егер де көрсетілген меншікті интеграл жинақсыз болса, онда 4-16 қатары да жинақсыз болады. Енді осы интегралдық белгіні қарастыратын, пайдаланатын жағдайды мысал келтірейік. Бірінші мүшесі
қатардың бір бөлінген бірдің p дәрежесі қосу бір бөлінген екінің p дәрежесі қосу тағысындағы бір бөлінген n-нің p дәрежесі. Осы қатардың интегралды пайдаланып, еншісіз интегралды пайдаланып, интегралдық белгіні қолдану үшін мынандай белгілер береміз. У n у n тең болады бір бөлінген x-тің p дәрежесі болсын. Fx тең болсын бір бөлінген x-тің тәуелді. Бұл функция теореманың барлық шарттарын қанағаттандырады. Қатарды жинақтылыққа зерттеу кезінде мына интегралды қарастырамыз. Интеграл бірден n-ге дейін dx бөлінген xp. Яғни мұны x-тің p минус бір дәрежесі деп алсақ, олай болса ол қалай болады? X-тің 1 минус p дәрежесі бөлінген 1 бөлінген 1 минус p дәрежесіне тең болады. Олай болса 1 бөлінген 1 минус p жоғарғы шегін қойсақ n болады көрсетеді, төменгі шегін қойсақ 1 болады. Сонымен бұл теңдік орындалады егер p бірге тең болмаса. Немесе егер p бірге тең болса, онда мына жерде не болады? ln x болады. ln x интеграл ln натурал негізіндегі логарифм n санының натурал негізіндегі логарифмі тең егер p тең бірге болса. Интегралдың оң жағындағы енді шексіздікті ұмытыла отырып меншіксіз интегралдың жинақтың артындағын анықтаймыз. Осындай анықтау кезінде оның әртүрлі мәндеріне байланысты берілген қатардың жинақтылығын немесе жинақсыздығын аламыз. Бұға байланысты. Бірінші, p бірден үлкен жағдайын қарастырамыз. P бірден үлкен жағдай. Ол болса мына формула бойынша мынаны x-тің қарастыруға болады. Бір минус p дәрежесі. Енді интегралдың ішіне салсақ минус p қосылған бір болады бөлінген минус p қосылған бір немесе бір минус p интегралдың b шексіздікке ұмтылған кезде мына жоғарғы мәнін қоямыз орнына бұның бір минус p дәрежесі бөлінген бір минус p минус бір бөлінген бір минус p орындарына қойсақ b шексіздікке ұмтылған кезде бұл интеграл ақырлы егер берілген қатар жинақты болады. Екінші p бірден кіші жағдайын қарастырамыз. Интеграл бірден шексіздікке дейін x бөлінген x-тің p дәрежесінде b шексіздікке ұмтылған жағдайда бірден b-ға дейін бір алады шекті dx бөлінген x-тің p дәрежесі x-тің p дәрежесі ол x-тің минус p дәрежесіне тең минус бір қосылған бір минус бір қосылған бірдің өзін аламыз. Жоғарғы мәнін қоямыз x орнына бірді қоямыз одан кейін x орнына бір деген мәнді қоямыз бір бөлінген бір минус бір. Егер бұл шексіздікпен ұмтылса бізде p бірден кіші болып тұр ғой. Олай болса мынау оң мәні бұның дәрежесі оң. Ол шексіздікке ұмтылғанда бұл шексіздік болады. Яғни бұл жағдайда қатар жинақсыз болады. Үшінші p тең бір бұл жағдайын қарастырамыз. Онда ln бұл көтеріпті, мынау шексіздік көтеріпті. Яғни бұл жағдайда интеграл ақырсы емес берілген қатар жинақсыз болады. Таңбалары айнымалы қатарлар. Таңбалары айнымалы қатарлар. Егер қатардың мүшелерінің арасында оң болатындар да теріс болатындар бар болса онда ондай қатар таңбалары айнымалы қатарлар деп аталады. Таңбалары ауыспалы қатар деп кезектесі плюс минус плюс минус болып қарастыруға болады. Ондағы 1 2 3 сандар
бизнес әлемісін қарасақ, егер таңбалар ауыспалы қатардың мүшелері келістеністі қанағаттандырып, жалпы шешім шегіне кеткен болса, онда бұл қатар жинақталады. Сонымен бірге оның қосындысы 10 және бірінші мүшесінің артық емес болады. Мысалы, мынандай қатарды қарастырайық. Жалпы мүшесі министрдің кірістірі бір бөлімге бейбіс шарты бойынша жинақтығына себебі бір, екіден бір, үштен бір қандай кемелі тізбек құрайды. Кемелі жалпы мүшесі жиыны нөлге тең. Егер таңбалары айнымалы қатар мүшелерінің абсолют шамаларынан құрылған қатар жинақты болатын болса, онда берілген таңбалар өзгермелі қатар да жинақты болады. Егер таңбалар айнымалы 4-26 қатар мүшелерінің абсолют шамаларынан құрылған қатар жинақты болса, онда ол абсолютті жинақты деп аталады. Егер таңбалары айнымалы қатар жинақты болып, оның мүшелерінің абсолют шамаларынан құрастырылған қатар жинақсы болса, онда қатар жарты жинақ. Шартты жинақты деп аталады. Абсолютті жинақтылық түсінігін пайдалана отырып, 12-ші теоремені мына түрде қайта тұжырымдауға болады. Кез келген абсолютті жинақ қатар, жинақты қатар болады. Мысалы, таңбалар ауыспалына қатарды қарастырайық. Талқыншысында болатын жинақ қатар болып табылады. Оған себеп оның мүшелерінің абсолют шамаларынан құрылған гармоник қатар жинақсыз. Ал қатардың екінші шарты бойынша жинақты. Сондықтан бұл шартты жинақты қатар болып табылады.